Эфирде Дагыстан радиосу. Әлі ноғай тіліндегі сөйлесулерді бастаймыз. Оны ұйғындаушы, емгеретуші журналист Анварбек Култай. Соңғы хабарларды береміз. Махачкала қаласында Рио-де-Жанейродағы 31-ші жайлық Олимпиада ойынларына бағысланған болып, 22 май күн өзіңе шақыру ет деген ашық қала марафоны өткерілген. Массалық марафон жүгіруі күндізгі 10 сәтте Петр 1-ші проспектіндегі Аққөл паркындағы орыс интеллигенциясының мемориалынан алып басланған ем жүгіру финиш Ленин майданында тамамланған. Қала администрациясының баспа службасы білдіре таң кепте 2000-ден артық әлем ортақшылық еткен болып көрінеді екен. Бас қаладағы марафонның ұзындығы 5 шақырым болыпты. Республикадың білімлендіру ем үлмі министерісі тосынан білдіре таң кепте Дағыстан ерінде 19-21 май күндерінде тілдердің ем культуралардың юлдызлары көп тілі поли культуралық шартларында Россия халықтарының орыс ем ана тілдерінің ем литературалық қалымшаларын үйренуде әдетлер ем инновациялар деп аталған методикалық ұсталығының Сауда Россиялық фестиваліне бағысланған шаралар өткен. Сосу шарадың рамкасында Дербен қаласында Москвадың, Туладың, Пензадың, Чувашиядың, Адыгеядың, Калининград, Ярослав ем басқалай субъектлерінің педагоглары, ем ямағат әрекетшілері болғандар, ем онман танысу еткендер дерістерде де болыптылар. Қасауыр қаласында яз хафизлерінің ем әлімлерінің Сауда Россиялық конкурсы болып өткен. 14-ші деп саналады. Сайдбек Дайдып атындағы Дінгеруту ем Дағыстан Араб культуралық институтында. Айтылған шарада бәрісі Россиялың 30 ислам университетлерінен болып, 150-ден артық әдемлер ортақшық еткен болып көрінеді. Оның ақында өзінің білдіруін Россия Федерациясының Думасының баспа службасы еткен болып шығады. Яз хафизлердің, ем әлімлердің өнері жоғары болатағынын тоқтасыру еткендер, ем ол да бек ақшы деп айтып озбаға сүйір едік. Ерма 22 май күн Бірлік Россия партиясы Дағыстан ерінде Госдумаға депутатларға кандидатларды солай оқ республикалық парламентіне келек депутаттар үшін явық праймериз сайлаулар бойынша ашық ішкі партиялық тауыс беруді өткерген. Думыски мандатларға претенденттер арасында Пачалық Думасының әлгі әрекет ете таған 6 ем солай оқ республиканың вице-спикері болғандар. Дағыстан бойынша саулайы 6 кәрі тауыс беру үшін 382 есаплау учасықтары ем олар 8 сәттен алып 20 сәтке дейін құлық еткенлер. Махашқалада болса 32 есаплау учасықтары болған болып көрінеді. Дағыстан прай мерзінде ортақласу үшін 40-тан артық әдем регистрация етілінген ем олардың арасында Дағыстаннан Госдумаға 6 әлі әрекет ете таған депутатлар да бар болғандар. Гаджимет Сафаралиев, Магомед Гаджиев, Мұрат Гаджиев, Умахан Умаханов, Магомед Абасов, ем Заур Аскендеров. Олардан басқалай болып, праймериз ортақшылары арасында Дағыстанның парламентінің вице-спикері Юрий Левицкий, летчик сынаушы Россиядың бәтірі Магомед Талбоев, ем еркін күрес бойынша олимпиялық чемпионы Буайсар Сайтиев те болыптылар. Республикада 3-1 мандатлы округ кепленген сырт алды ем орта. Сырт округында сайлаушылар саны 499984, алдыда болса 563233, ем ортада болса 563612,
болып саналады. 22 май күн Россияда Бірлік Россия прайз мерінде алды кере тауыс беру өткөрілді. Онда ортақшылық ету Гостумаға сайлауларда партиядан борышлы әлермен деп саналады. Ем онда 9 миллион адам ортақласқан болып шығады деген тоқтастыру да бар. Біз соңғы хабарларды бердік.